сәлеметсіздер ме студенттер бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы құлақ есту мүшесі сабақтың мақсаты есту мүшесінің маңызын құрылысы мен қызметін меңгерту және алған білімдерін клиникалық пандерде қолдана білу жетістік критерийі есту мүшесінің маңызын біледі құлақтың құрылысын біледі сыртқы ортаңғы және ішкі құлақтың құрылысын ажырата алады үй тапсырмасына кезек Сұрақ жауап анықтау тест сәйкестігін анықтау тесттің дұрыс жауабын көрейік үй тапсырмасын қорытындылау көзге арналған жаттығу отырып жасалады көзді 3-5 секундқа қатты жұмып содан кейін 3-5 секундқа ашады 6-8 рез қайталанады қабақ бұл шығеттері шынығып қан айналым жақсарады әйгілі элена келлер қалыпты көретін адамға мынандай кеңес берген көздеріңді пайдаланыңдар Әр бір күнді ертең соқыр болып қалатындай өткізіп өмір сүріңдер сонда сендер ешқашан көрмеген ғажайып әлемді көре бастайсыңдар жаңа сабақ миға шабуыл адам үшін сыртқы дүниені тануда естуде аса маңызды рөл атқаратын сезім мүшесі қалай аталады есту мүшесі құлақ есту мүшесі туралы өздеріңіз не білесіздер құлақ есту мүшесі адам есту мүшесі арқылы қоршаған ортадан әртүрлі дыбыстарды қабылдап талдайды есту мүшесі дыбыстарды анықтап ажыратуға көмектеседі адамдар мен сөз арқылы қарым қатынас жасайды еңбек майданында есту мүшесінің алатын орны ерекше есту мүшесі дыбыс пен тепе теңдікті сезеді адам құлағы үш бөліктен тұрады сыртқы ортаңғы және ішкі сыртқы құлақ сыртқы құлаққа құлақ қалқаны мен сыртқы дыбыс жолы жатады құлақ қалқаны ауадағы дыбыс тербелістерін құлақтың ішіне бағыттайды сыртқы дыбыс жолдарының ішкі шеті жұқа тығыз керілген дабыл жарғағымен бітеді сыртқы дыбыс жолдары арқылы дыбыс толқындары дабыл жарғағына содан соң ортаңғы құлаққа өтеді дабыл жарғағы сыртқы құлақты ортаңғы құлақтан бөліп тұрады есту аппаратының шеткі бөлігіне көңіл аударыңыздар ортаңғы құлақ ортаңғы құлақ дабыл жарағының кейін басталады ол самай сүйегінің ішінде орналасқан ортаңғы құлақтың ішінде ауа болады ортаңғы құлақ қуысы есті түтігі арқылы жұтқыншақпен жалғаса алады адам есінегенде жұтынғанда есті түтігінің өзегі жұтқыншаққа ашылады жай уақытта жабық болады ортаңғы құлақтың қуысында бір бірімен буын арқылы байланысқан үш дыбыс сүйекшелері балғашық төс үзеңгі орналасқан үшеуін қосқандағы салмағы шамамен 0,5 грамм сүйекшелердің сыртқы сілемейлі қабықшамен қапталған Балғашық төс үзеңгі деген аталар пішінде, пішіндері осы заттарға ұқсастықтан қойылған балғашық сүйегінің жіңішке шеті дабыл жарғағымен бітісіп кеткен жуандау шеті буын арқылы түс сүйекшесімен ол үзеңгі сүйекшесімен қозғалмалы байланысады бұл сүйекшелер ортаңғы құлақтың қуысы арқылы дыбыс толқынын өткізеді дабыл жарғағының тербелісі алдымен осы үш сүйекке одан соң құлаққа беріледі ортаңғы құлақ қуысындағы қысым атмосфера қысымымен бірдей қысым кенеттен төмендеп немесе жоғарылап кетсе құлақ бетіліп уақытша естімей қалады мұндай жағдайда жиі жиі ішкі құлақ ішкі құлақтағы мен ийірім өзекшелерден тұратын күрделі жүйені шытырман лабиринт деп атайды мұндағы шытырманның сыртқысы сүйекті ал ішкісі жарғақты шытырман деп аталады шытырмандар есту мен тепе теңдік мүшелері сүйектің ішінде жарғақты шытырман орналасқан жарғақты шытырманның қабырғалары жалпақ эпителимен қапталған жұқа дәнекер тақташадан пластинка түзіледі жарғақты шытырманның ішінде лимфа сұйықтығы болады оралма тәрізді ширатылған ұлу дене есту мүшесі бұл ұлу дененің қуысы сұйықтықта тол болады ұлу денедегі сезімтал жасушалар дыбыс толқынын қабылдап қозуды есту жүйкесіне өткізеді қозу есту жекесі арқылы ми қыртысының самай бөлігіндегі есту орталығына жеткізіліп жинақталады есту мүшесінің қызметі құлақ қалқаны дыбыс толқындарын қабылдап есту жолына бағыттайды есту жолының бойымен дыбыс толқындары дабыл жарғағына жетіп оны механикалық тербеліске келтіреді есту сүйекшелерінің жүйесі балғашық төстік үзеңгі арқылы тербеліс жарғақты шытырманның сопақша кіреберісі арқылы ішкі құлаққа беріледі себебі оған үзеңгі тіреледі бұл тербелістер есту иіріміндегі сұйықтықты қозғалтып түкшелерді тербетеді осы кезде рецепторлар жасушаларының түкшелері жамылған мембранасына жанасады рецепторларда қозу пайда болып есту жүйесі арқылы есту анализаторларының ортақ бөлігіне самай бөлігіне үлкен ми сыңарларының есту аймағына беріледі осы жерде дыбыстың әртүрлі сипаты оның үні ырғағы күші жіңішкелігі мағынасы танылады міне балалар дыбыс жайлы таңғаларлық деректер сабақты бекіту дұрыс пікірді Кері байланыс рефлексия нені білемін нені меңгердім нені түсінбедім таң қалдырды. үй тапсырмасы бірінші құлақтың құрылысын оқу екінші құлақтың суретін дәптерге салып құрылысы бойынша көрсеткіштерді қазақша латынша атауларын табу міне студенттер бүгінгі жаңа сабағымыз аяқталды зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар